Мәжіліс депутаттары бүгінгі сессияға жоспарланған басқа заңдарға қарағанда жер заңы жобасын ұзақтау талқылады. Заң президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың пәрменімен дайындалып, наурыздың ортасында мәжіліске түскен. Еліміздің егемендігін нығайту және халықтың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында Қазақстан азаматтарының пікірін ескере отырып, ауыл шаруашылығы жерлерін шетелдіктерге және шетелдік компанияларға, шетелдік үлесі бар қазақстандық компанияларға, азаматтығы жоқ адамдарға, халықаралық қатысуы бар ғылыми орталықтарға, сондай-ақ қандастарға беруге толық тыйым салу көзделген. Заңға ешбір депутат қарсы пікір айтпады. Министрге бірер сұрақ қойды да бірінші оқылымда мақұлдады. Бірақ «я» немесе «жоқ» деген түймені қаншадан басқа әдетте санап отыратын спикер бұл жолы ашық жарияламады. Шешім қабылданды, қаулы қабылданды. Жерді сату-сатпау туралы дау 2016 жылы шыққан. Депутаттар ол кезде де қарсы болмаған. Мұның соңы халық наразылығына ұласқан. Тоқымда жерді сатам дейді. Неге қазақтарға үй бермейді? Неге жер бермейді? Халық қарсылығы күшейген сәтте билікте айылын тез жиды. Сол уақыттағы президент Нұрсұлтан Назарбаев жер сатуға 5 жыл мораторий жариялады. Оның мерзімі биыл желтоқсанның соңында аяқталады. Ал 5 жыл бұрын митингіге қатысқан белсенді бүгін мәжіліс мақұлдаған заңға көңілі толмайтынын айтады. Бұл заң дәл қазіргі уақыттан бастап былайғы берілетін жерлер, берілетін жалға берілетін жерлер, ол сол жерлер, ал алдыңғы жерлер. Мысалға жалға беріліп кеткен жерлер бар, баяғы латифундистеріміз алып қойған жерлер бар, басқалар бар. Қолданбай жатқан талай жерлер бар, оларды қайтару тетіктері қазір қарастырылған жоқ. Мына заңда да қарастырылмаған ол. Тұрбаев сөзін ауыл шаруашылығы министрі де растайды. Айтуынша, мораторий жарияланғанға дейін бірнеше кәсіпорын мен шетелдіктер ондаған мың гектар жерді 2025 жылға дейін жалға алған. Яғни жаңа заң оларға берілген жерді қайтарып алуды көздемейді. Нұргүл Тапаева, Темір Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.